Басты экономикалық трендтер, еліміздің тұтынушылардың мүдделері және ақшаларыңызды үнемдеу жолдары халықтық экономика ақпараттық бағдарламасында. Армысыздар. Бүгінгі бағдарламада ұшаққа билетті күні бұрын сатып алып, артынан қапыда қалмаудың амалы қандай? Қазақстандықтар евроинтеграциядан нені күтеді? Оқыған газеттің көмегімен қалай ақша табуға болады? Қазақстан мен әлем экономикасындағы ең қызғылықты оқиғалар туралы қысқаша. Тәжірибе бөлсейік. Азия Даму банкі Қазақстанға 1 миллиард доллар бөлгелі отыр. Бұл қаржы мемлекеттік секторды қолдауға жұмсалмақшы. Сондай-ақ транспорт саласында да инвестиция қарастырылған. Нақтырақ айтсақ, елдің транзиттік әлеуетін нығайтатын ауқымды жобалар жүзеге асырылмақ. Бұған қоса кредит беру арқылы шағын және орта бизнеске де қолдау көрсетіледі. Ел азаматтарының мүддесіне қатысты бұдан басқа ақпаратпен алдағы минутта танысасыздар. Артық дүниеден арылайық. Италия үкіметі eBay жария саудасына қымбат көліктерді шығарды. Сауда саттық барысында бұрын мекемелер мен министрліктердің қызметкерлеріне тиесілі болған 52 автокөлік сатылды. Осы лоттарды сату ел қазынасына 370 мың евро әкелген. Интеграция және навигация. Қазақстан, Ресей және Беларусь мемлекеттері бір тұтас навигациялық кеңістік құру туралы уағыздаласты. Кедендік одақ елдері жер серігінің көмегімен мәліметтер жіберу саласындағы халықаралық ынтымақтастықты нығайта түспекші. Ресейдің ГЛОНАСС жүйесі ақштың GPS жүйесінің баламасы болып табылады. Ол құрлықтағы, теңіздегі және әуедегі нысандардың орналасқан жері мен қозғалыс жылдамдығын 1 метрге дейін дәлдікпен анықтайды. Бұл нарыққа қатысты бүгінгі ең қызғылықты шұғыл жаңалықтар болатын. Келесі кезекте өз құқығы мен мүддесін қорғаушылар қауымына арналған тұтынушы және заң айдары. Ұшаққа билет сатып алуға әркімнің қолы жете бермейді. Азда болса ақша үнемдеу үшін көпшілік билетті күні бұрын сатып алады. Әйтсе де қандай да бір күтпеген жағдайат туып, сапар жоспары өзгерсе не істейміз? Бірнеше ай бұрын сатып алған билет ондайда жарамсыз болғаны ма? Әдетте жолаушы әуежай кассасына брон жасау жүйесіне немесе туристік агенттіктердің өкілдіктеріне хабарласады. Алайда ақшасынан айырылуға компаниялар әрдайым құлық таныта бермейді. Ақшаны қайтарып алуға қандай әрекеттер жәрдемдеседі? Жауабын бұдан әрі білесіздер. Біздің кейіпкеріміз Марина ақша үнемдеу мақсатымен электрондық ұшу билетін алдын ала сатып алды. Сатып алған кезде оған құжатты қайтаруға және ауыстыруға болмайтыны жайлы ескертіледі. Марина оған келісіп, соманы толығымен төледі, алайда кешікпей сапар жүзеге аспай қалады да, қыз ақшасын қайтарып алудан үміттеніп әуе компаниясына хабарласады, бірақ билет құнын қайтарудан бас тартылды. Қазақстан Республикасы үкіметінің жолаушыларды, багажды және жүктерді әуе көлігімен тасымалдау қағидасын бекіту туралы қаулысының 117 және 119 тармағына сәйкес жолаушыға егер оның өзі немесе онымен бірге ұшатын жақын туысы ауырған немесе қаза тапқан жағдайда ғана бұл жайтты растайтын медициналық қорытынды болғанда ақшасы қайтарылуы мүмкін. Немесе учаскелердің бірде біреуінде тасымалдау орындалмаған немесе ішінара орындалған жағдайда қайтарылады. Әуекомпаниялары арнаулы тарифтер белгілеуге құқылы, яғни ұшақ билеттеріне жеңілдіктер жасай алады. Бұлар барынша арзан билеттер болғандықтан кері қайтарып алынбайды. Сатып алушы немесе жолаушы егер билетті арнаулы жеңілдетілген тариф бойынша емес, жай тариф бойынша сатып алған жағдайда ғана ақшасын кері қайтарып алудан үміттене алады. Ондайда ақшасы бір жыл мерзімінің ішінде қайтарылады. Нәтижесінде заңгердің ақыл кеңесінің арқасында қыз өз ақшасын қайтарып алды. Мұндай келеңсіз жағдайды болдырмау мүмкіндігі бар. Ол үшін құқығы мен міндеттерін айқын білу қажет. Егер сіздің олармен тасымалдаушы компанияның сайтынан танысу мүмкіндігіңіз болмаса, онда телефон арқылы іске асырыңыз. Әлемдегі ең көне әуежай Берлинде орналасқан және Темпельхоф деп аталады. Ол 1923 жылы салынған және осы әуе базасының сыртқы келбеті дүние жүзіндегі басқа әуежайлар үшін үлгіге айналды. Жуырда осы Темпельхоф әуежайын жабуға талпыныста жасалды. Оны ұстап отыру қала үшін экономикалық тұрғыда тиімсіз болса керек. Дегенмен аталған әуежайды жергілікті көрнекті әрі ескерткіш орын деп есептейтін қала тұрғындары оған жол бермеген. Тұтынушылық мүддеңізді халықтық экономика бағдарламасымен бірге қорғаңыз. Еуразиялық интеграция қазақстандықтардың келешегі үшін не береді? Бұл туралы бағдарламаның даулы сұрақ айдарында. Тауар, капитал, қызмет және жұмыс күшін еркін алмасу. Қазір Еуразиялық экономикалық одақ құру туралы шартқа соңғы түзетулер енгізілуде. Қазақстан, Ресей мен Беларусь арасындағы келісім жобаның түпкілікті нұсқасы мамыр айында бекітіледі деп жоспарлануда.
Интеграция еңбек нарығына қандай өзгерістер әкелмек, және сіз бен біз қай жерлерде жұмыс істей аламыз? Осы сұрақтың жауабына кезек берелік. Тауарды еркін саудалаумен бірге бірыңғай еңбек нарығы құрылады. Қазақстандықтар бірдей әлеуметтік құқықпен Ресейде немесе Беларусь елінде оңай жұмысқа орналаса алады деген сөз. Ресейдің еңбек нарығын Қазақстанның еңбек нарығымен салыстыруға келмейді. Сондықтан қазақстандықтар біршама артық мүмкіндіктерге ие. Біздің азаматтарымыз үшін бір артықшылық екені даусыз. Бірақ біз қазір Еуразиялық бірлестікке кірмейтін басқа елдерден келген еңбек мигранттары үшін белгілі бір қиындықтар туындап отырғанына біз бүгін куәгерміз. Осы көз қарас тұрғысынан біздің азаматтарымыз үшін Еуразиялық кеңістіктің жоғары деңгейде дамыған орталықтарында еңбек етіп ақша табудың айтарлықтай тамаша мүмкіндіктері туындап отыр. Жақсы жұмысқа барлығы бірдей қол жеткізе алмай отырған қазіргі сәтте жұмыс орнына қадағаттанбайтындар саны одан бетер өсе түспек. Шетелге көшуге ниетіңіз болмаса және жұмысыңыздан айырылғыңыз келмесе, онда кәсіби біліктілігіңізді шыңдай түсіңіз. В отдельных сегментах. Бұл Қазақстан үшін Ресейден жұмыс күшін, айталық инженерлерді, жоғары кәсіби білікті жұмыс күшін әкелуді жеңілдетеді. Экономиканың жекелеген секторларында кәсіби білікті жұмыс күшіне деген сұраныс өте жоғары екені сөзсіз. Сондықтан шектеулер алынса, Ресейден жұмыс күшін әкелу оңайлайды. Бәсекелі ұсыныс пайда болмақ. Дегенмен мұнда ұрынтал тұстары да жоқ емес. Ресейдің ауқымды еңбек нарығын ескергенде, біздің компаниялар ертең қазақстандық жұмыс күшімен шұғылданып бас қатырғанша, Беларусь немесе Ресейден дайын инженерді әкелсек, проблема оңай шешілет деп жүрмесіне кім кепіл? Проблема именно от этой разницы сегментов. Тұтастай алғанда ортақ еңбек нарығының құрылуы одаққа қатысушы мемлекеттердің экономикалық дамуының басты факторына айналады, дейді сарапшылар. Бұл ретте еркін саудаға кедергі келтіретін түрлі тосқауылдарды жоюға уақыт талап етілетіндігін тәжірибе көрсетіп отыр. Қазақстандағы жалақы қоры қаншалықты ұлғайды? Бұдан әрі бағдарламада экономикалық көрсеткіштер айдары. Ranking.kz сайтының мамандарының зерттеу мәліметтері бойынша Қазақстанда биылғы жылдың наурыз айында жалақы сомасы 400 миллиард теңгеден асқан. Бұл осыдан бір ай бұрынғыдан 45 миллиард теңгеге артық. Бұл рейтингте Маңғыстау облысы алда келеді. Мұндағы жалақы қоры 25%-дан аса өскен. Бұдан кейінгі Батыс Қазақстан облысы 20%, және Астана 16%-бен алдыңғы үштіктен көрініп отыр. Енді үнемдеудің жолдары атты ең тиімді айдарға кезек беріледі. Оқылған газетке қайта өмір сыйлауға және сол арқылы ақша табуға бола ма? Әмияныңды қалыңдата отырып, үйдегі қоқыстан арыл. Әрине, үйдегі қоқысын тастаудан бұрын мұқият сұрыптайтын жапондықтарға жуыр маңда жете алмаспыз, дегенмен әрекет етіп көру артық болмас. Дегенмен жарамсыз қағаз қалдықтарын тапсыру арқылы ақша табу жайында толғанып жүрген болсаңыз, онда келесі сюжет сіз үшін пайдалы. Бүгінгі күні қоқыстан да тиімді түрде арылуға болады. Мәселен, қағаз қалдықтары арнайы қабылдау орындарына тапсырылады. Онда тек ескі газеттер, дәптерлер мен журналдарды ғана емес, сонымен бірге пәтердегі бос кеңістікті емденіп тұрған жарамсыз картон қораптарды да қабылдайды. Ақша табумен бірге сіз экологияға да елеулі үлес қосасыз. Өйткені 100 келі жарамсыз қағаздың бір ағашты құтқаратынын көпшілік біледі. Если не к нам, бізге әкелінбеген қалдық қоқысқа тасталады, түсінесіз бе? Мұндай байлықты, әсіресе кітаптарды тастап жатқаны олардың кәдеге жаратылмауы өкінішті. Егер бізге әкелсе, бәрі өңделеді. Біз жаңа өнім аламыз, сол арқылы пайда әкелеміз, айналамыз тазарады және адамдар да одан қанағат алады. Төленетін ақша мардымсыз болғанымен, аз да болса ақша ғой, ештеңе болмағаннан гөрі. Бір келі қағаздың ақысы 3 теңгеден 7 теңгеге дейін жетеді. Бәрі қағаздың сапасына байланысты. Тек қағаз қалдықтарын тапсыру арқылы ғана емес, электрондық тұрмыстық аспаптардан да ақша табуға болады. Олардың бір келісінің құны 15 теңгеден басталады. Ал мынау қызғылықты, егер Америка Құрама Штаттары қағаз тұтыну көлемін 10%-ға қысқартатын болса, онда ауаға шығарылатын парниктік газдар 1,5 миллион тоннаға азаяды екен. Америка Құрама Штаттарының бір тұрғыны жылына 10 келі жарамсыз қағазды кәдеге жаратады екен. Ал егер қағаз бен спам жолдаушылардың барлығы электронды хатқа ден қоятын болса, жыл сайын 150 мың ағашты кесу қаупі жойлар еді. Қаржылық мүмкіндіктеріңіз бен мүдделеріңізді ұдайы жадыңызда ұстаңыздар. Сау, саламатта болыңыздар.